Шахарға қарасты Еркінғала ауылдық округінде мәдениет үйі ашылды. Жаңа нысан 200 орындық. Биыл бой көтерген ғимаратты жергілікті әкімдік демеуші көмегімен салған. Облыстың бас санитарлық дәрігері бекіткен қаулыға сәйкес салтанатта ашылу шарасы болмады. Десе де санитарлық талаптарды сақтап онлайн форматта өтті. Зейнер Ғалиді тыңдайық. Екі этажды мына ғимарат еркінғалалықтардың көптен күткен арманы. Енді ауыл жастары жаңадан ашылған мәдениет үйінде кәсіби шеберлерден тегін дәріс алады. Мұнда әзірге ән мен би курсы өз жұмысын бастап үлгерді. Мекеме жауаптылардың айтуынша алдағы уақытта бейнелеу, драма, қолөнер секілді өзге де арнайы сабақтар оқушыларды қабылдайды. Биыл Қазақстан Республикасы Конституциясының 25 жылдығы аясында бүгін жаңа мәдениет үйі ашылып отыр. Біз қуаныштымыз. Алдағы уақытта да үлкен жұмыстар жасаймыз. Біздердің енді алдағы уақытта еңселі жоспарларымыз, үлкен мәдени шараларымыз бар. Оған қоса мәдениет үйінде сазды аспапты, қол өнер, бейнелеу өнері, өнертапқыштар үйірмелерін ашып, жастарды тартуға тырысамыз. Енді қазіргі уақытта назби үйірмесі, ән үйірмесі бар жұмыс жасап жатыр. Үйірме қатысушылардың бәрі де халықаралық, республикалық жүлдегерлердің бас жүлдегерлері. Енді отыратын орын осы уақытқа дейін болмаса да, бүкіл орындарды біз алып келе жатырмыз. Ауылда мәдениет үйін салу мәселесі бұған дейін есептік кездесулерде жиі көтерілетін проблемалардың бірі болды. Жергілікті билік ауыл тұрғындарының өтінішін аяқ асты етпеді. Мынау енді 100 жылдық тарихы бар. Киелі өңір Атырау қаласына қарасты Еркінғала ауылдық округінде қазіргі уақытта 12 мыңға жуық халық тұрады. Мына беріліп отырған 200 орындық Атырау қаласы Құрманғазы мәдени сарайына қарасты Еркінғала ауылдық мәдениет үйінің берілуі мына тұрғындар үшін өте қуанышты жағдай болып отыр. Өйткені мына бас қосатын жерлер, түрлі жиналыстар, кездесулер, болмаса көркемөнерпаздардың осы жерде үйірмелерге қатысуы жалпы мәдениетті осы жерде жандандырып, ары қарай жақсы белестерге шығару біздің жоспарларымыз бар. Ауыл тұрғындары су жаңа ғимараттың сапалылығына дән риза. Тек мәдениет үйінің атын тарихы мен тағылымы мол елді мекеннің құрметті азаматының есіміне арнап қойылса деген тілектерін де жеткізді. Осы мына мәдениет үйі қазір енді былай жақсы салынған. Өте сайлы, современный салынған не, енді қазіргі заманға салынған мәдениет үйі ғой. Енді менің ойым осы қалға қарай осы мына оркестрді жалғастырып, бұрынғы оркестрдің іргетасын құрсақ деп ойлаймын. Негізгі осы мына мәдениет үйінің атағын мына Ғази Жексенәлиев ағамыздың атағына берген жөн деп өзім ойлаймын. Негізгі өте құрметті осы ауылымыздың азаматы. Мәдениет үйінде 60 жылдық тарихы бар жергілікті кітапханаға да 3 кабинет бөлінді. Мұнда әртүрлі жасқа арналған 16940 кітап бар. Айта кетейік, шаһардағы Ақсай ауылдық округіне қарасты Ақжар елді мекенінде де осындай 200 орындық ғимарат ашылды. Зейнер Ғали, Тілекқабыл Ғұмаров, Атырау телеарнасы.